Бір әулетті дуа сиқырмен сандалтып жіберген келін. Жын, пері, дуа сиқыр. Шайтан деген нәрселерге сенесіз бе? Сенбейсіз бе? Өз еркіңіз. Алайда, кейіпкеріміздің басынан өткен мына жағдайдан кейін, бұны кездей соқтық. Мүмкін емес деп айта алмаймын деп бастады әңгімесін Гүлжан. Менің анам дуа, сиқыр дегеннен ажал құшты. Оны жасаған басқа емес, өзінің туған абысына. Абысына анам келін болып түскен күннен бастап оны жақтырмаған екен. Себебі, шешем ата-енесінің сүйікті келіні болған. Абысына Айгүл жыл сайын бала тапса да, ол туылмаған. Ал анамның бірінен кейін бірін туған екі ұлы абысынының мазасын қаштырғаны соншалық, шешеме күн көрсетпейтін болған екен. Шағыстыру. Орыс шығару Айгүл апамыздың үйреншікті әдеті де. Біз де талайына куә болдық қой. Шешем есінен адаса бастады. Алайда төртінші ұлына аяқ ауыр кезде шешем түсініксіз бір дертке ұшырады. Күбірлеп, әлдекіммен сөйлесетін шығарды. Адамда, әжемде, анамның бұл әрекетінен қорықса да, көпке дейін ешкімге айта алмапты. Бізде шешеміздің күн ұзақ төсектен тұрмай жатуынан бастапқы кезде қорқатынбыз. Кейін уақыт өте келе оған үйреніп кеттік. Жүктілігінің соңғы айларында шешем үйден шығып, бірнеше күн бойы жоғалып кететін болды. Ағайын туысша болып жүріп, әреңіз деп тауып алатынбыз. Ол кезде әпкем екеуміз 15-16 жаста едік. Шешеміз жоғалып кеткенде үнемі Айгүл апамыз үйге келіп, үйді тазалайым деп әлдене оқып, әлде бір нәрселерді түтетіп кететін. Оған аса мән бермейтінбіз. Дуа сиқыр жасағанын айтты. Сол күн әлі есімде. Тамақтанып отырғанбыз. Шешем әйшай жоқ. Анау тұрған портреттің артында. Еденің астында жатқандар мені қысып барады. Айгүл тағы келіп, істейтінін істеп кеткен екен деп қайталай берді. Біз түкке түсінбедік. Сол күн анам кәдімгі жындылар сияқты бақырып, айқайлап, өз шашын өз жұлып, қолына түскен долақтырып, үйді батшыт етіп қайратты. Жұмысынан сұранып келген әкем мен көрші, екі еркек жабылып жүріп әрең дегенде шешемді байлап тастады. Көз аларып, ешкімді танымайтынды күйге түскен шешемді, сол күні жедел жәрдеммен аурухана алып кетті. Жедел жәрдем келгенде есін жиды ма? Әйтеуір анамыз, менің түбіме абысыным Айгүл жетті деді. Оның қызғанышының кесірінен бір әулеттің тұқымы тастаққа жайылды. Мен бәрін білемін. Айгүл бәрімізге дуа сиқыр жасап тастаған. Көресіңдер, 11 күннен кейін ол өледі. Сол үшін мен оған бүкіл жасағандарын өзіне беріп, топыраққа бірге көмім керек деп тоқтау сөйлей берді. Жылап еңіреп, түкке түсінбей біз қалдық. Анамыз ауруханадан қашып кеткен. Анам қайдан білді? Әлі күнге дейін мен үшін жұмбақ. 12 күннен кейін Айгүл апамызды күйеуі асылып тұрған жерінен тауып алды. Апамыздың жаназасында отырғанымызда жындыханадан хабар келді. Шешеміз 2 күн бұрын ауруханадан қашып кеткен. 2 күн бойы іздестірген полиция мен аурухананың адамдары ақырында бізге хабар берген екен. Жұрт жабылып шешемді іздеді. Сол күні түс қайта шешемнің жансыз денесін ауылдың шетінен тауып алды. Ауыл мен облыс орталығындағы жындыхананың арасы 150 шақырым. Шешеміз осы жолды жаяулатып жүріп келген. Бірақ жете алмаған. Ал ішіндегі сәбиді қай жерде туып, қай жерге тастап кеткені сол күйі бізге құпия болып қалды. Айгүл апамыздың күйеуі қырқын өткізген соң үйленді. Жаңа апамыз келген күннен үйге тазалық жасауға кірісті. Бізді де көмекке шақырып алған. Сол күні көргендерім есіме түссе, әлі күнге дейін денем тітіркеніп кетеді. Үйдің әр бұрышынан шыққан түйіншектер. Түйіншектердің шытырнақ, шаш, жүн, суреттер, ине, ұсақ түйек заттар, қан жағылған маталар. Қысқасы, Вегей апамыздың тазалық жұмысының соңы ремонт жасауға ұласты. Дуа сиқырдың зардабын әлі тартудамыз. Бұлардың бәрі дуа, сиқыр, жымперінің заттар деген Вегей апамыз, ремонт біткенше, біздің үйге көшейік деп ата әжем, бала шағасымен бізге келді. Біздің үйде де дәл сондай жағдай қайталанды.
Тазалық жасау кезінде анам айтқан портреттің артына қадалып кеткен ине. Қан жалғанмады. Жүн. Тырнақ жатты. Ақырында біздің үйге де ремонт жасалатын болды. Еденнің астынан сол кезде шыққан суреттер. Қуыршақтар, ине, түйіншіктер. Білмеймін. Сол заттардың зияны ма? Үш жолдың екеуі жұмбақ жағдайда қайтыс болды. Ал қалған ініміз анам жатқан жындыханада жатыр. Әкемде басқаға үйленіп бізді тастап кетті. Ата жеміз екі келінінің жылдық асына жетпей бақайлық қаттанды. Айгүл апамыздың қыздары да өге шешесімен сыйыспай бет-бетмен кесіп қалды. Бүгінге дейін бізбен де өзара да араласпайды. Міне осылайша дуа сиқырдың зардабынан бір әулет парам-парша болды деп аяқтады әңгімесін Күлжан есімді кейіпкеріміз. Материалды дайындаған Әлия Болатқызы, Демократ.кз порталынан.